Ресейде соңғы жылдары қымыз өндірісі қарқынды алып келеді. Бір ғана Челябі облысында бұл кәсіпті жүйелі жолға қойған 10 шақты шаруашылық бар. Олар өз өнімдерін арнайы ыдыстарға құйып, сауда орындары арқылы өткізеді. Қазақтың ұлттық сусынның кіріс көзін айналдырған ресейлік кәсіпкерлердің бірімен тілшіміз кездесіп қайтты. Қазір мен Ресейдің оңтүстік Орал өңіріндегі қымызды деген ауылда тұрмын. Атауының өзі айтып тұрғандай, бұл елді мекенде ежелден бие байлап қымыз баптаған. Дертке шипа, бойға қуат беретін қазақтың ұлттық сусынына деген сұраныс мұнда өте зор. Күніне бұл фермада 200 литрдей қымыз өндіріледі. Мұнда сауын уақыты 2 сағат сайын, жылқы сүті арнайы цехта өңделеді. Ағарғанның бәрі үлкен бөшкеге жиналып, қолдан істелген қондырғымен бабына келгенше пісіледі. Сосын дайын қымыз жарты литрлік ыдыстарға құйылады. Біз күніне 300 бөтелкеге құямыз. Сапасы бойынша 2 алтын медальді жеңіп алдық. Батырлардың сусыны деген атауы бар. Оның дәлелдейтін сертификаты тағы бар. Шаруашылық иесі Салехиддин Муртазин 40 жылға жуық жылқышылықпен айналысады. Осы уақыт аралығында түрлі жағдайларға қарамастан, қымызға сұраныс артпаса бәсеңдеген жоқ дейді. Тіпті Мәскеуден арнайы тапсырыспен алдыртатындар да бар екен. Жарты ғасырдан бері шаруашылық қымыз өндірісімен айналысып келеді. Шипалы сусынды санаторийлерге, балалар ауруханасына, дүкендерге жібереміз. Айтуларынша жылқы басын өсіруге Челябі облысының басшылары да мүдделі. Бұл мақсатқа 1 миллион рубльге дейін субсидия қаралған. Біздің өңірде жылқы малын өсіруге мүмкіндік мол. Қазір асыл тұқымды биелер үйірін қалыптастыруды мақсат етіп отырмыз. Тиісінше өнім сапасы да жоғары болады. Байқауымызша Челябінің ірі сауда орындарында қазақстандық қымыз, басқа да сүт өнімдері кездеседі. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, қорытынды жаңалықтар, Ресей, Челябі облысы.